Батыс Қазақстан облысында тұрғындардың радиофобияға ұшырауы интернет сапасына кері әсер етіп отыр. Салдарынан байланыс операторлары көпқабатты үйлердің шатырына базалық станциясын орната алмай жүр. Ал жауапты органдар радио құрылғылар денсаулыққа зиян деген фейк ақпаратқа сенбеуге шақырады. Сондай-ақ ұялы байланысты күшейтетін құрылғыны орнату да интернет сапасын жақсартуға кесірін тигізуде. Тексеріс кезінде Бәйтерек ауданының Жайық, Рубежинск, Достық ауылдарында, Тасқала ауданының Тасқала ауылы мен Орал қаласының Жылаева кентінде сертификатталмаған күшейткіштердің қолданылғаны анықталған. Радиофобия. Біздер жаңағы байланыс операторлардың қойған антенналарына, жаңағы көршілеріне қойған антенналарына, жеке секторларға тұрғындардың жаңағы қарсылық білдіруі, жаңағы ауырып қаламыз деген бағытта, ол енді санитарлық эпидемиология департамент. Содан рұқсат қағаздарының барлығын алады. Ол енді ғылыми түрде дәлелденген.